Когда никого рядом нет и не будет поддержки, нет времени думать и нет времени мешкать. Когда стоишь над обрывом у края, ты один и твою судьбу решает чужая стая. Assalamualaikum. Не керек? Не oldu бауыр, нормально болды. Мен сен бауырың емеспін. Екіншіден бір баламен сөйлескен сияқты сөйлеспей ақ қойшы мен жарай ма? Зачем қаз болып? Өзің достойын жігіт екенсің, өзің көрсетіп жатсың. Давай одан да брат болайық, дос болайық. Екеуміз де бір районнамыз, екеуміз де шаңырақ істейміз. Ауызымыз бір болсын. Мен сен қонағым қылып жіберейін, кетіп жүр, брат. Нормально бәрі. Ұстап қал. Там, қалай демадың? Нормально. Өзіңше? Тоже нормально. Мен сен туралы баянды көп еститін. Красавчик. Бұрын шулаттық қойшы. Қайрат. Че там, братишка? Таңғы 4-те не істеп жүрсің? Нұрғали мен секілді телефон тартып алып братан. Настроение жоқ. Нұрғали? Да ну. Звондаш. Алло, Нұрғали? Че там, братчикаң телефон тартып ал? Или че 90-шы жылдары өмір сүріп жатсыңдар ма? Короче, ертең баққа кеш, ана секанды алып кел қасыңа. Жағын сырға мен. К чему вспоминать мне новое